Ирак әскері Рамади қаласын содырлардан азат ету операциясын бастап кетті. Ирак пен Леванттың ланкестік тобын тізе бүктіруге оларға америкалықтар көмектесіп жатыр. АҚШ әскері ланкестер бекінген орындарды әуеден соққылауда. Ирактың барлау қызметінің мәлімдеуінше қазір мұнда 500-ге дейін содыр болуы мүмкін. Және олар шаһар тұрғындарын тірі қалқан ретінде қолдануы мүмкін деген қауіп бар. Айта кеткен жөн, Ирак пен Леванттың ланкестік тобы Рамади қаласын мамырда басып алған болатын. Оны азат ету операциясы бірнеше ай жоспарланып келген.